Али Имран сүресі 129-141 аяттар. Ғарыштар мен жердегі болмыстардың барлығы Алланың елігінде, өзі қалағанына мейірімі түсіп, рақымшылық жасайды. Қаламағанын азапқа салады. Алла кешірімді әрі рахымды. Уа, иман келтірген жандар, өсімді үстісіне еселеп, рибадан пайда түсіріп жемеңдер. Алланың қаһарына ұшыраудан қорқыңдар. Мүмкін жеңіске жетерсіңдер. Кәпірлер үшін дайындалған оттан қорқыңдар. Аллаға және елшіге бойынсыныңдар. Мүмкін дәл сол кезде мейірімге бөленіп қаларсыңдар. Иман келтірген тақуаларға арналған, кеңдігі жер мен көкті қосқандай көлемдегі Алланың жәннатына жету үшін жаратушыларыңның кешіріміне ие болуға асығыңдар. Олар қуанған кездерінде, қиналған шақтарында да садақа таратып, ашуын сабырға жеңдіретін, өзге пенделерге кешірім жасай алатын жандар. Алла ізгілік жасайтын жандарды жақсы көреді. Ондай тақуа жандар әлде бір жаман іс істеп, өзі жан жүрегіне зияндық келтірсе, дереу Алланы еске алып, сол күнәлар үшін кешірім сұрайды. Күнәларды кешіруші Алладан басқа кім бар? Сонымен қатар олар істеген істерінің күнә екенін білген соң, қасарысып тұрып алмай, ендігәрі оны қайталамауға тырысады. Ондай тақуа мұсылмандардың сыйы Раббыларының беретін кешірімі және арасынан сарқырап өзендер аққан бақшалар. Олар жәннатты мәңгі мекендейді. Ізгі амал жасаушылардың сауабы қандай жақсы десеңші. Сендерге дейін өмір сүрген халықтардың бастарынан да сан түрлі хикаялар өткен болатын. Сенбесеңдер, өздерің жер бетін шарлаңдар да, пайғамбарлар алып келген ақиқатты қысарысқан күйі мойындамай жалғанға шығарғандардың ақыры немен тынғанын көріңдер. Міне, бұл Құран. Адамдарға ақиқатты түсіндіріп, тура жолды нұсқаушы, ал тақуа жандар үшін насихатшы. Егер де сендер шын мәнінде мүмин болсаңдар, ешқандай да әлсіздік танытпаңдар, қайғыға бой алдырмаңдар, сонда ғана сендер жауларыңнан үстем боласыңдар. Егер де сендер Ухуд шайқасында жаралансаңдар, жауларың да сендер сияқты Бәдір шайқасында жарақат алған болатын. Алла шынайы иман келтіргендерді анықтап, баршаға паш етіп, білдіру үшін сендердің іштеріңнен шахидтерді, шейіттерді таңдау үшін адамдардың арасына осындай алма кезек күн туғызып қойған. Алла шектен шыққандарды жақсы көрмейді. Иман келтіргендердің жан дүниесін тазарту үшін, ал имансыздарға соққы беру үшін Хақ Тағала осылай жасайды.